Түркістанда Қожа Ахмет Яссауи кесенесі маңында алапат өрт болды. Тілсіз жау киелі кешен маңында қос қабатты ғимараттың дәмханасынан шыққан. Мавзолей маңындағы рестораннан қара түтін түскі сағат 12-лерде будақтай бастаған. Қызыл жалын кесенеге ауып кетемі деп үрейленген билік қаланың бүкіл күшін өртті ауыздықтауға жұмсады. Дереу жеткен 10 өрт сөндіру көлігі мен 50-ге жуық маман көрші ғимараттарға от түспейтіндей оқшаулап үлгерді. Кешен жанындағы дәмхана жарамсыз болып қалды. Ал өрттің шығу себебін тексеруді бастаған құзырлы мекемелер бірнеше нұсқаны қарастырып жатыр. Қызыл жалын күннің ысуынан шығу мүмкін дегенде болжам бар. Өткені Түркістанда күндізгі сағат 12-де ауа райы 36 градусқа дейін ысыған. Зардап шеккендер мен жарақат алғандар қазіргі таңда тіркелген жоқ, ондай хабарлама бізге түскен жоқ, бірақ ішін толықтай өрт сөндірушілер аралап көріп шықты. Арнайы киімдер арқылы ешқандай зардап шеккендер табылған жоқ.